Мәди Әсетұлы Алжанбай, жазушы, журналист. Құла жирен, қолтаңба, автобустағы әңгіме, шие жапырағы және сыбызғы кітаптарының авторы. Құла жирен, әңгіме. Түсіме балдырған бал күндерім жиі кіреді. Әрбір қуанышқа толы сәттер, есте мәңгілікке қалған көріністер, танауды ғытықтай аңқыған иістер, басымды жастыққа қойғандақ орала жөнеледі. Солардың арасынан қанша тырыссам да, сырласындай болған жирен атты көре алмай дал болам. Студенттік күндердің тәттілігін сезіне бастаған шақтарда, жал құйрығы жоққа тән құла жирен ара тұра түсіме енетін. Әсіресе сынақтардан, емтиханнан өте алмай қиналған кездерімде мініп алып, әлде қайда тартып бара жатқанымды көретінмін. Бірде жақын досым Алмат екеуміз публицистика пәнінен сынақ тапсыра алмай әбден сіледік. Онда да оқытушы апай бізге Сағат Әшімбаевтың жерлес екенсіңдер, ендеше соның парасатқа құштарлық атты кітабын оқып келіңдер деп қысқа қайырды. 90-шы жылдардың орта шеніндегі қиын күндерде оқығандар жақсы біледі. Студенттер қауымы оқудан көрі нәпақа табуды жөн көретін. Біз де солардың қатарында әр жерге жалданып еңбек істейміз. Көбіне құрылыс алаңдарына, қара жұмысқа жегіреміз. Әлде бір ойын сауық орталығының аумағын топырақпен толтыру үшін түнгі кезекке жалданып жүрген біз ақыры кітапханаға бас қойдық. Бір аптаның ішінде әлгі кітапты жаттап алғандай болғанбыз. Бірақ жеме-жемге келгенде, яғни сынақ мерзімі жақындаған сайын, жаттағанымыз ұмытылып қала береді. Ақыры, ертең сынақ тапсырамыз деген түні, түсімде құла жиренге мінгескен екі достың сарқыраған үлкен өзеннен үзеңгілерін суға сүйдіріп өтіп бара жатқанын көрдім. Осы күні сол түсті әр түрлі жоруға арқыраған тау өзенін сынақ ретінде де өмір жолы ретінде де қарастыруға болар, бірақ сол күні таңертеңсін нышанды түсті іштей жақсыға балап, жатақханадан корпусқа аттандық. Сөйтіп, оқуымызды ойдағыдай аяқтап, келер жылға өткенімізді дәлелдедік. Сол құла жиренді осы күні түсімде көре алмай жүрім. Әкемнің жұмысына байланысты әйгілі үш меркінің бір тармағы Кеңсу өзенінің аңғарындағы шағын ауылға көшіп келгенімізге көп болмаған. Үш сыныптық мектепте бар жоғы 20 шақты бала оқиды. Ұзынынан бір көшенің бойына орналасқан шағын ауылда барлығы 60-ға жуық үй бар. Тұрғындарының бәрі де мал өсіріп, қой баққан жандар. Кеңсудың жазы жайлаудай, қысы ызғарлы. Өзен аңғарын бойлай соққан жел қарды ұшырып әкетіп, жердің қара топырағын шығарады. Аңыраған боранның үні кейде саңқылдаған арсыз күлкіге, кейде ішіне тартаулыған ит құстың үніне ұқсап кетеді. Дәл ауылдың ортасында орналасқан клубқа ара тұра кино қойылса, көбіне ауыл тұрғындарының жиналысы өтеді. Мұржасы шошайған мектептің артында қой қора тұр. Оқушылар үзіліске шыққанда шулаған қозының үніне құлақ түріп, өзара сыбырласа тілдеседі. Себебі, екінші сыныпта 4 оқушы, үшінші сыныпта 1 оқушы бар. Төменгі сыныпта да солай. Ал жоғарғы сыныпқа көшкен балалар көбіне көршілес ауылдардағы туыстарының үйінде оқиды. Немесе интернатта жатып білім алады. Алғашқы қоңырау қарапайым ғана. Асқан дабырасыз, ұшусыз өтті де бәріміз сабаққа кірісіп кеттік. Кітап түгендердің алдында мұғалім мені өзгелерге таныстырды. Сөйтіп, бір сыныптағы үш оқушыға қосылып, аядай ғана ауылдағы құрдастарымның қатарын толтырдым. 4 оқушының екеуі қыз, бірі ұл. Аты Сапар, аз сөзді. Гүлнар, Бекзат есімді екі қыз, өзара дос. Соған қарамастан, тез тіл табысып кеттік. Мектепке жаңа келген баланы өзгелердің қабылдауын жақсы білетіндіктен мен олардың сыртқа тебуін, жатсынуын байқай алмадым. Тіпті бұрыннан танитындай, ә дегеннен сырласып, дос болғанымыз жаңа ғана өткендей есімде.
Зоотехник болып жұмыс істейтін әкемнің мінгені жорға мен жүйрік. Бір күні түсте үйге келсем, жалы келте түсі алтындай жарқыраған жирен бесті есік алдында қаңтарылып тұр. Тізгін қиған, езуін жұлқылаған жирен маған сүзіле қарайды. Денесі терден жылт-жылт етеді. Жалы шолақ, құйрығы қысқа, маңдайында жұлдыздай төбелі бар. Сауыры жалпақ, сирағы қисық. Талтайып тұрысы еркін. Қарыны тартыңқы. Баданадай көзі қап-қара. Танауы делдейіп, ойнағысы келетіндей. Әкемнің ат көрпесін керетіскен тізгінді тартуына қарағанда басы қатты. Арынды секілді. Бұған деген жылқыш атамның арқасында талай жылқыға қарашадайымнан мініп, тақымым ерге ерте үйренген еді. Алғашында жалға жармасып, ер тоқымның артқы ағасынан тырмыса ұстап, болмаса тізгінді баспалдақ ретінде пайдаланып, яки биіктеу жерге тарта отырып, үзеңгіге аяқ алатынмын. Кейіннен тіпті таралғыға аяқ салатын жағдайға жеткенмін. Сондықтан іштей көрерміз деп қалдым мырс еді. Түскі шайды ішкен соң қораның жанына үйілген үймектің қарайған күнгейінде асық атқан маған қарата әкем «Атты суғарып келші!» деп бұйырды. Мұндай қуан баспын. Әншейінде бермейтін құлжа сақамды әніме ұстата салып жүгіре жөнелдім. Шылбырынан жетелеп есік алдындағы су толы флякқа жеткіздім. Ердің артқы қасына ілінген тізгінді босатып үзеңгі бауға аяқ салдым. Жол жорғасына салып лыпылдаған қола жиреннің жүрісті екендігі білінді. Қарына інімді алып, өзің жаққа қараған әкем тасаға сіңіп кеткенде тебіне бергенмін. Арындап тұрған арғымақ ала жөнелді. Ауылдың етегіндегі көпірден қайтқан күйі өзің жағасындағы қайнарға бірақ тоқтадық. Лекіте келіп тежелген жиреннің арыны солдат ерді жеркесіне түсірді. Құйысқаны көтерілген күйі суға еңкейген жүрекпен алғашқы таныстығым осылай басталды. Көктем шыға әкем жирен бестіні жарата бастады. Ойпандығы ауылдың шығысындағы жазыққа шығып, Бесқарағай деп аталатын қылтаға деген желдіртіп жүргенін шай үстінде айтып қалатын. Маған тапсыратыны қараңғы қорадан шығармай суды шелекпен беру, алдына құрғақ шөппен сұлы ғана салу. Өзі қайта-қайта кеуде тұсын ұстаған шешемді ауруханаға апарып емдетіп жүр. Үйдегі төрт баланың ересегі ретінде маған үлкен сенім артады. Кіші екеуін үйде қалдырып, үлкен қарындасым екеуміз мектепке кетеміз. Отты көрші Оразханағаның әйелі жағып береді. Сиырды да сауатын сол. Түсте сабақтан қайтып келе жатқанда інім мен кенже қарындасым терезеден бізге ыржия қарап тұрады. Сосын отырып бәріміз шай ішкен боламыз. Кейде екі үлкен өзара таласып, ыдысты сен жу деп тартысамыз. Үйде бізді тыныштандыратын үлкеннің жоқтығы қандай жаман. Ақырында мал жайғау керектігін алға тартып, сыртқа сытылып кетем. Шындығында үйді жинап жүруді, ыдыс аяқты таза ұстауды шешем маған тапсырған. Бірақ екі жас кіші, тете қарындасы мен үшін бірінші сыныпта емес, одан да жоғары оқитындай көрінеді. Оның үстіне әкеміз қатты жақсы көретіндіктен айтқаны заң. Соны жақтырмай егесе берем. Аудандық ауруханадан аздап оңалып қайтқан шешем жазға салым кәдімгідей жақсарып қалды. Үйге береке кіріп, біздің жағдайымыз оңалғандай еді. Сондай күндердің бірінде әкем 9 мамыр мерекесіне орай көршілес Жайдабұлақ ауылында бәйге болатынын айтып, оған баратынымызды ескертті. Болатын нәрсенің тезірек болғаны қандай жақсы. Қалай екенін кім білген? Бірақ менің балалық қиялым үшін бәйге күнінің тез келгені керек. Дәл сол кездерде сағат өтпей түн таусылмай қойды. Ертеңі сенбі болатын. Ауылдан бір топ болып шыққандардың қатарында ауыздықты сүзі арындаған жиренге мінген менің дәмем бәйге шабу. Аттың бабын білетін ауылдың шалдары құлай жүренді мақтап келеді. Шын айтама, әлде қалхоздың белді маманына жағымпаздана ма, әйтеуір сөздеріне қарағанда жиреннің бабы келіпті. Осы жолы бәйге кеңсуда. Есік пен төрт үй ұзын қара ердің қамшылар жағына қисая мінген әкем жымиған күйі сыр бермейді. Шынында өзге жылқылардың қатарында кішірек көрінетін жирен алдында үлкен сын тұрғанын сезетіндей.
Елеңдей тіккен құлақтарын қайшылап, оң мен солға шалаңдап қарай. Бүрсеуін қағып, белін бүгіп алған, қарыны тартылып, сауырын тіліп түскен түрік денесінде мысқалдай майдың жоқтығын білдіреді. Енді терінің дәмін татып көру керек. Оны да әкем екі күн бұрын істеп, адырайған қолтықтың дәмін тіліне салып жүрген. Түкіріне салып, жақсы, тұз қалмапты, енді суытайық, деп қатарынан екі түн, бір күн қаңтарып тастады. Қорадан жаңада шыққан жиреннің қабағы қатыңқы. Жүрісі ширақ болғанмен, сүмеңдігін кейпі ацистердің айтқанынан бөлек. Сондықтан іштей күбірлеп, жаратқанға жалбарынған әкемнің алаңдауы басым. Ақыры 20 шақырымдық сүреге де келіп жетті. Ұзын ырғасы 50 шақты жүрік мәреге жиналып, төрішінің бұйрығын күтіп тұр. Бір сәтте алаңдаған көңілімді күптетіп, әкем бір баланы құлай жиренге мінуге көндірді. Менен 3-4 жас үлкендігі бар. Бірақ бойы ұзын, денелі көрінді. Екі аяғы өзі аласа жиреннің қолтығынан асып тұр. Қабағы қату әкеме ештеңе айта алмады. Торсаңдап, қарагерді шетелей топтан алыстай берген менің құлағыма жиреннің гүмбірлеген гүміс үні естілгендей болды. Жаңа ғана сүмірейе көрінген қола жирен ойнақшып шыға келіпті. Тіпті ауыздығын сүзіп жер тарпиды. Жүйріктерді бір түгендігін төрішінің қолы шолтаң еткенде қалың тұяқ дүбірлей жөнелді. Ә дегенде шыққан айғай шу делебені қоздырып, жаңа ғана көңілімді лайлаған өкпі тарап кете барды. Қалың дүрмектен сытыла шыққан құла жирен оқтай зулады. Тұяғынан атылған қара топырақ кесегі жаңа көтеріле бастаған шаңды тіліп түсуде. Әпсетте оқ бойы озып шыққан жұлдыз төбелді жиреннің арыны қатты көрінгенмен оңай барлығып қалуы әбден мүмкін. Соныққан әкем орнынан бір тұрып бір отырады. Дауыс жетер жер емес, әйтпесе айғай салары белгілі. Тынымсыздана жүріп, мамағашқа байланған қарагерге бір барып қайтты. Ойлағаны, жиреннің бірден озып, соңғы айналымға жетпей қалуынан өткен өкініштің жоқтығы болар. Қалай болғанда да тыпырлап жер теуіп кетті. Аттар бірінші айналымның ортасына жеткенде оқ бойы жеке шауып бара жатқан жиреннің қасына бір баран ілесе берді. Мәренің түсіне жеткенше қатарласа шауып, топтың алдын бермей келді. Жақындағанда байқадым, жіңішке қарагер екен. Жиреннің аяғы алысы жаман емес. Әлгі қарагер де қалыспай, өзенгі қағыстардай болып өтті. Бір байқағаным, сәл өрден жирен озып, еңіске еңкейгенде қарагер алға шығып барады. Жазықта қатарласа шапқан қос жүріктің шабысы ересен. Қарап тұрып, қанын қызады. Дүсірлеген тұяқ дыбысы алыстан, тым алыстан, сонау ғасырлардан сыр шертетіндей. Маңайдағы таулардың назарын аудартып, етектегі өзеннің құлағын шулатып, қарағай, қайың, талтерек қатарласа, өскен қалың орманды толықтып, қара топырақты топырлата басқан құйма тұяқ. Құм тұяқты жануарлардың тынысы аптап ыстық құмның лебіндей сезіліп, шыңдарға өрмелеген ақ қар көк мұзды ерітетіндей. Айналамдағы адамдардың бәрі де арқаланып, қиқуға қиқу қосып жатыр. Тіпті өздерін ұмытқандай кейіпте ат тұяғының қызуына еріп кетердей, көтерілген шаңды кеудедей шапқан жүйріктермен қатарласа шабардай. Жұрттың лепірген көңілін тұяқтың дүрсілі үстемелей түседі, жалын иісіне таратып. Самал желге сүйдірген жылқы жарықтықтың өзгі малдан айырмасы тізгінін қаққан жанның көңілін білетінінде болса керек. Жанашыр бас иесінің артқан сенімін ақтау үшін барын салып, топ жүйріктің ішінен оза шабуды артық көреді. Мәренің тұсынан өтіп кеткен жүйріктер бір бұрылысқа айналғанда жайдақ бұлақтың ақсақалы Шәріпбай әкеме қарата: «Жіңішке қарагерді таныдың ба?» деп екі үш тұлау сұрақ қойып, жауабын өзі берді. «Сен білмейтін шығарсың. Оқу оқып қалада көп жүрдің ғой. Осы қарагер әкең жылқыны өткізетін жылы тай болатын. Кейін Көшірбай қойға ауысқан соң мінді. Онда құнан шығар. Дөненінде ауыл арасанның бәйгесіне қосқан. Енді міне сен жаратқан жиреннен қалуды намыс көріп барады. А, солай ма?» Әкемнің ойлы жанары жарқ ете қалды. Жаңағы алаң көңілі сапты иіліп, жүйріктер кеткен жаққа қуана қарайды. Ақыры алты айналым бойы қатарласа, бәйгеге түскен өзге қылғұйрықтан оқ бойы оза шапқан қос жүйрік мәреге де бірге келді. Тек мәре сызығынан басы
Оза өткөн Қарагерді түрішілер бірінші келді деп есептеп, өзіңгі қақстыра келген құлашүренге екінші орынды берді. Жүлде алған алғашқа бәйгесі болғандықтан шығар. Өзгөкі көңіл аудармаған әкем бәйгеге берген 10 сом мен дорбаны қолтықтай келіп, атқа шапқан баланы тік көтеріп әкетті. Сосын жабылдаған жиренді маған жетелетіп, жүгірте жөнелді. Бөкен жеспен еңіске қарата тізгінді сүйретті. Біртіндеп адамы қысқара берген құлашүрен ара тұра тәлтіректеп қалады. Кішігірім төбешікті бір айналып, кері қайтқанымда алдымнан қаралатты жұмадыр шығып тізгінді алды. Артық ұшыған жиренді қурайдың жапырағымен қамшылап, ілесіп келем. Дабырласқан көпшіліктен бөлініп шыққан әкем ақшаны бәйгеге шапқан балаға атағынан айтып, маған домбыраны ұстата берді. Қуанышы қойнына сыймай тұрғаны білмей. Мені ат үстінен мінгестіре салды да, құйрығы түйілген жиренге ентелей берді. Қарсы кездескен Генсудың үлкен кішісі құтты болсын айтып жатыр. Бәрімен қауқылдаса сөйлескен әкемнің қуаныштан марқайғаны, шаттанғаны анық білмей. Сол түні құла жиреннің жабуы таңға шешілмеді. Алғашқы бәйгеден жүлделі орын алған соң әкем құла жиренді баптауын тоқтатпады. Таңғы бір қараңғы, бір жарықта тоқыммен міне салып, Кеңсудың тастай суына суғарып, өзеннің ортасына дейін жалдап тұрады. Ондағысы жұлдыз жиреннің аяғына түскен жем, қылтың-сылтыңды субық сорып тастасын деген желеу. Әйтпесе, күн ұзақ қорадан шықпайтын жиреннің аяғына қайдан жем түссін. Өзі анда-санда мінгені болмаса, жоны жұнттай болған жүйрік жанына торсық байлатпайтын күйге жеткен. Үзеңгіге аяқ салсаң, ала жөнеледі. Қараңғы қорада құрғақ шөппен солы жеп тұрған жиреннің іші әбден пысқан. Бір күні сабақтан келсем, қораның есігі қисайып, құлап жатыр. Жирен есік алдында іріңген кірді иіскелеп, сарғая бастаған көк шөпке жайылып жүр. Әкемнің «көк тістетпе» деген сөзі есіме түсіп, шошып кеттім. Құраулап жүрген мені көрген жирен құйрығын көтеріп алды. Енді ұстатпайтыны белгілі. Кітап толы сөмкемді есіктен ішке атқан күйі шалбарын сүйреткен жиреннің артынан түстім. Сарқыраған Еңсу өзенінің бойына орналасқан ауылды қақ жарып жатқан жолмен еңіске қарай шапқылай жөнелген жүйрік құлағын тікірейтіп, шолақ жалымен құйрығын желбіретіп алған. Далақтап жүгіре әбден шаршадым. Ақыры ең шеткі үйдің тұсындағы қалың көпке бас қойған жиреннің шұбап жатқан шылбырына қолым тиді. Саумалдай тартып, жинаулы көңнің үстіне шығып, қарғығаным сол еді, орнынан атырыла жөнелді. Жөндеп те, тақым қыспаған күйімде бір шағым қисая бердім. Шалқалай жығылған менің басыма келіп, шашымды ернімен жыбырлатқан жиреннің қылығы қызық еді. Бала секілді ойнағысы келеді. Енді мініп оңдырмасын дұғып, жаяу жетелей бердім. Көшені бойлай үйге жетсем, есік алдында тұрған әкем: «Аттың бабын құрттың ғой», деп дүңк етті. Содан бастап жиренді баптауын күрт тоқтатқан әкем өзі мінетін болды. Сонда да болса, ұзақ шабысты тілейтін жиреннің табаны қысып, алыстан естілген дүбірге елеңдеп қалатын. Көбіне түскі шайға келгенде есік алдында қаңтарылатын оның тықыршуы көп. Көшеден өткен әрбір тақ тұяқтының тықылын алаңдайды. Қорадан алыста қалып бері жиренді сылап сипауды, жемдеуді, суғаруды әкем өзі атқаратын. Қорадағы қара сиыр мен қоңыр бұзауды уақытымен суғарып, шөбін салу менің еншімде. Күніне бір уақ қи шығарып, жемдеген соң үймектің төбесіне жатып алып, кітап оқимын. Онда да шиеленіскен уақиғалы қазақ ертегілері бас алдырмайды. Ара тұра қалың журналдарды парақтайын. Жаздың қызығы таусылып, күздің күрең күндері басталған шақта әкем кешкісін көрші Жайдабұлақ ауылына жұмсады. Онда да жирен атпен жетуді тапстады. Өзі трактормен барып, малға қажетті қоспа жемді тиет еді. Мен салт атпен әкетуім керек. Неге жалғыз жұмсағанына көңіл аудармаған күйі алып ұшқан күйде айтқанын қоштай бердім. Кеңсудың аяғындағы ағаш көпірден өткен соң қабаққа төтеліп шығатын жалғыз аяқ соқпақ бар. Дәл жанында қайнар бастаудан пайда болған көлшік жатыр. Ауыл балаларының арасында сол көлшік туралы тартпа су екен деген үрейге толы сөз айтылады.
soqpaq pen örge saldırtıp şıkkanımda künü yasına girip etekke qara kölünge uyalap kalğandı. Jürögüm atqaqtap barat. Ömürümde alğaş ret jalğız jolğa şıqıp turım. Tuyaq pen tağanın küşinen oylıp tüsken soqpaq uypağından kötörilgende aynala tügöl körünöt. Jayda bulaqtın jazığında şoşayğan şiyeler sap tüzügün äsker sekildi. Samal terbegen şaşağı dulğanın qılınday jelbireydi. Әр қайсысының түбінен бір құбышық тұра келетіндей, байқамасаң бас салатындай. Әсіресе, кешкі апақ-сапақтағы сұсты да сұрқия кейіп көңіліме секем кіргізіп, оң-солын енді тани бастаған бозбаланың жүрегіне қорқыныш себет. Астымдағы елеңдеген жирен екі құлағын қайшылай тізгінді сүзет. Дікілдей басқан әрбір адыма, айналама топырлаған тұяқтың дауысын толтырады. Тұтамнан асатын жалын бір тарап, тебіне бергенім сол еді, тықыршып тұрған жүрек ала жөнелді. Сол сәтте артымнан жын шайтандар жабыла қуғандай көрініп кетті. Жүрегім атқақтай соғып, ердің алдыңғы қасына жырмасқан қолым қарсып қалды. Қамшы салдыруда ар көретін жирен атқан оқтай саулады. Бұрылсам, жүзі жиіркенішті жестірнақ, шашы жалбыраған жалмауыз, ешкі тұяға әзәзіл бас салатындай артқа тұрмақ жаныма қарауға батпаймын. Әйтеуір қолымдағы қырғыз өрім қамшымен арындаған арғымақ жирен көңіл жұбатардай. Сонда да болса, тырсылдаған көп тұяқтың үні құлақтан кетер емес. Кенет бүкіл дүниесі сағаттай сартылдап, тынысы біркелкі шығып, тұла бойын толықтай билеп шапқан жиреннің қамыс құлағына көзім түсіп кетті де, желбіреген кекілдің үстінен зулай бұлдыраған қара жолға қарап өзімнің есейіп бара жатқанымды сездім. Күзгі дымқыл ауа мен бірге қарсы алдымнан ағылғандай көрінер өмірдің қиындықтары, ауыртпалықтары қақ маңдайдан соғылғандай, оларды астымда ат барда оп-оңай еңсеретіндеймін. Бір сәтке тоқтаусыз шаба бергім келді. Бойындағы күш қуаты арындаған жирен ұзақ шабыс, алыс жол тілетіндей. Алайда әрбір басқан қадаммен есейе түсетінімді ойлағанда бойды буған үрей жайына қалды. Өмірдің ашшысы мен түшшісі, ата мен бала, әке мен ана, жүрек жылқы, қыз бегілік, ұшқыр тазы, бес қару секілді тұңғиық ойлар жан жақтан қаумалап, қорқыныш атаулына ыдыратып жіберді. Жиреннің арынды шабысын аянға түсірген соң астымдағы атпен анттасқанда едім. Дәл қолындағы қылышымен, білегіндегі найзасымен, баптап мінген тұлпарымен серттесетін ертегідегі ерлердей егіле отырып жиренге бар сырымды жайғандай, ашылып сөйлескендей, қайта шешілмес бітімге келіскендей күйге түскенім анық. Сонда айтқаным, біздің қолда болсаң қамшыны қатты батырмаймын, өкше қадай тебінбеймін, қолда жемдеп судың тұнығын берем, сұлының сүйрігін, шөптің құнарын саламын деген балаң қиял еді. Шағын ауылдың шетіндегі ұзын қораға жеткенімде қараңғы әбден кіріп, мал жайғаған жандардың айғайлай сөйлескенін естіліп тұрды. Кернейінен қара түтін атқан трактор тырқылдай қораны айналып барады. Одан беріде құлағын артқа қайырған тұмақ киген әкем адымдап келеді. Айналаны сұрғылт түс басқан сол кешті әлі күнгі ұмыталар емеспін. Мектептегі сабақты оңай еңсеріп, әрбір пәннің өзіне тән қызығы болатынын сезіне бастаған шақ. Қыстың ортасында шешем ауруханаға түсті. Аудандық ауруханадан облыс орталығына кететін болған соң, киім-кешегін алуға келген анамыздың қан сөзсіз жүзіндегі айырып болмас сезімдерді көргенде, әр қайсысымыз, әр қилы ойда қалған болармыз. Кіші қарындасым мен інім айналып толғанып, әр нәрсені бір айтып, дабырласуда. Ересек тартқан екеуміздің ойлағанымыз не болады? Жүзіне бедірейе қарап, сұрағанына жауап бергенімізбен ішіміз алай түлей. Анамыздың жүрегіне ота жасалатынын, үлкендердің көбір сыбырынан ұғынғандай болғанбыз. Сонда да бізге ештеңе білдірткісі келмеген әкем, шешелерің Алматыға барып демалып келсін, көп болт бауырларына бармағалы, деді облыс орталығындағы нағашыларымызды меңзегендей.
тура Фурманов көшесінің бойында пионер дүкенінің жанындағы 5-ші қабатта тұратын нағашыларыма жиі болмаса да қатынасып тұратынбыз. Әсіресе жазда 1-2 күнге барып, балалармен орысша сөйлесіп, мәре сәре болушы едік. Соны ойлағаным шабылған жоқ, жұқа қабағына тура сызық түскен шешем. Сен үйдің үлкенсің ғой құлыным. Әні қарындастарыңа өзің бас көз бол, деді жанарымен аймалай қарап. Ыдыс аяқты жууға көмектесіп, жуындыны етке өзің құйып тұр. Жігіт болып қалдың. Қарындасың әлі кішкене, боянау қып қысқа. Ауыр көтертпе. Сабақтарыңды жақсы оқып, тамақтарыңды ішіп, шуламай, алыспай, үйді бастарыңа көтермей, тыныш отырыңдар. Көршілерден ұят болар. Үлкен қарындасым екеумізге кезек-кезек көз салып, тағы да басқа тапсырмалар берген шешем ақырында маңдайымыздан иіскеп, құшағына қысты. Жүзінен төгілген мейірімге оранып, мөлтілдеп тұрған тамшы жасын білдірмей, төрт баласын кезек-кезек құшақтайды. Жанарын жұмып, іштей емренеді. Сабағымды сылтауратып, қолтығынан сытылып шыққан күйі өзім жататын бөлмеге кеттім. Ортадағы жалғыз диванға қисайып, ұйқыға бас қоймақпын. Бас жағымдағы арлан қасқырдың құйрығы жерге сүйретіліп жатыр. Тура құлақтың түбінен тиген оқтың ісі ұйпаланған күйінде, сүйір тұмсығынан керегенің басын әлінген теріні әкемнің өзі атып алғанын бізге мақтанышпен айтатын. Алғаш әкелгенде қорқынышты көрінетін. Түнде түрліп кететіндей, содан мені бас салатындай елестеп, күйтіндері бастырып та қалатынмын. Бірақ уақыт өте келе тырнақтарын біртіндеп кесіп алып, сұрағандарға бергері қорықпайтын болған. Сонда да болса, көз алдында тұрған көк шулан терге қарап жатып, ұйқыға кету әдетке айналыпты. Әрбір талының қайраттылығына, қара сұрғылшығының ұзындығына қараудан көз талғанда қалғып кетсем керек, бір жып-жылалы хан шашымды сипап өтіп, бетімнен өбіп алды. Аз күнде маңдайына әжім түсіп, жүзіме уайым тынған шешемді бірден білдім. Бетіме ұзақ қарап тұрып, терең күрсінді де шығып кетті. Сол түні таңға дейін неше оянып, қанша қалғыдым екен. Бір қараңғы, бір жарықта дабырлай от шығып, шай қойған шешемнің шақыруымен ұйқыдан тұрдым. Маужырап, қалғи берсем де шығарып салудың ауыр болатынын сонда сезіндім ау дейін. Көңілсіз, сұрқай күндер өтіп жатты. Сабақтан соң қорадағы малды жайғау, отын жарып, көмір кіргізу, күл шығарып су тасу секілді таусылмайтын тіршіліктің жыбыр-жыбыры әбден мезеткенде әкем кеңсу тұрғындарының бірі қонаққа шақырғанын айтты. Кешкісін мал жайғаған соң кіші қарындасымды алдын алып, әнімді мінгестіріп, үлкен екеумізді ерткен әкем қонаққа бастады. Кімнің үйі екені есімде жоқ, бірақ етпен сорпаға тойып, құртпен шайға қанғанда үйді бет қалдық. Аппақ қарда аттың алдына бір шығып, артына бір түсіп жүрген біз сырт көзге бір түрлі көрінетін секілдіміз. Сөйтіп, он шақты күннің ішінде шағын ауылдың әрбір үйінен дәм татып жүрдік. Көшеде әкелі, балалы біздердің бір атқа мінгесе, ересегінің жаяулап жүргенін жақтырмаса керек, әкем бір күні тамақты өзі жасады. Қарагесекте бет турап, күріш басты. Сөйтіп, 2-3 күн үйден шықпай, әкемнің асқан етін жеп, сүйегін мүжіп жаттықта қойдық. Ертегіне сынып жетекшім Клара тәдей, «Өй, сендер көрінбей кеттіңдер ғой, тамақты қайтып жатырсыңдар», деп жанашылықпен сұрады. Кейін өзіме таяқ болып тиерін қайдан бірейін. Әйтеуір шындықты лақ еткіздім. «Тамақты әжем жасап жүр». «Қой, солай ма? Кеше не іштіңдер?» «Кеспе?» Бір күні сабақтан келсем әкем ашулы екен. Сөмкемді мықшия көтерген маған тесірейе қарады. «Үйдегі жаңалықты неге айтасың? Әлде мақтандың ба? Одан да сабақ оқу мен мал жайғауды білсеңші». Содан көп замай кеңсудан көшетін болдық. Шешемнің жүрегіне ота жасаған дәрігерлер «Жылы жерде тұрғызыңыздар», деп тапсырыпты. Қақыған қыстың ортасы, ақпанда
Әнімді алдына алып, мені мүнгестірген ағам молдаш күрең атымен жайда бұлақты кесіп, меркіні кешіп өтіп, тоғыз бұлаққа бет алды. Әкем екі қызын кеген арқылы Шелек ауданының Ащыбұлақ ауылына кетті. Жұлдыз жиренді содан қайтып көрмедім. Жан жағын қалың ағаш, жүзімді қоршаған Ащыбұлақ ауылының мектебіне оңай сіңісіп кеттік. Өзінің үстемдігін білдірмек болған құрдастармен шекіспті алғанмын. Жанынан үлкен алма каналы ағып өтетін ауыл балаларының жазғы ермегі суға шомылу мен балық аулау екен. Алғашында су көрмеген басым ағынды суға батып кете жаздадым. Онда да бір-екі жас үлкен жігіт бетон көпірде қыздырынып жатқан жерімнен кең арнаны керіне аққан тау өзеніне лақтырып жіберді. Бұрын соңды ондайды көрмеген басым іштей өлді деген осы шығар деп ойлағанымша, болмады, судың қысымы бетіме қыстырып шығара бастағанын сездім. Артымнан лесе секірген әлгі кеудің бірі жанымнан төменге ақ көбітті көпіршіп өткенін білем. Қолым әліккен мойынға жармаса бердім. Суға қақала шашала жағаға жеткен соң ойынның қызығына кіріп кеттік. Кешке өрістен қайтатын баданы күтіп, қайқы мүйіз қара сиырдың құйрығынан ұстап үйге қайтамыз. Күндізгі ыстықтан тершіген кейпімізді су сорып, құс еттеніп кетеді. Сөйтіп, бір жаздың қызығын тауысып, көзгі жүзім жинау науқанына қатыстық. Одан тапқан 3-4 сом табысымызды өзіміз жұмсап, мәз болып қаламыз. Арада жыл өткен, қыста шешем төркініне баратын. Қасына екі ұлын ертетінін жеткізді. Демалысқа шыққан інім екеумізге бәрі қызық. Бойы зарып, бокс секциясына барып жүрген ол анамыздың еркесі. Мен әлі күнге атам мен апамның баласымын. Кейде ғана болмаса, шешемнің маңдайымнан сүйгенін аса жақтыра қоймайым. Ауруханадан келгелі жағдайы едәуір жақсарып қалған анамыз операция кезіндегі күйін әңгімелеп отыратын. Бір палатада жатқан жандардың кейбірі қайтып оянбай қалғанын айтқанда, кәдімгідей кемсеңдеп, көзі жасаурап шыға келеді. Ұйықтататын дәрі салғандағы әсерін әңгімелеп, бізбен ұзақ сөйлескісі келеді. Бірақ көше кезген бала көңіл қаңғырғысы келеді де тұрады. Қытегенде ашуланған дүшеміз жүрегін ұстап, алқынып қалады. Аяқ қолы суып, жүрек қағысы жиіреп, тер бұрқ ете қалғанда жанын қоярға жер таппай кететіндей. Ондайда балалары шыр айнала қоршап, ысытқыш резеңкеге қайнаған су құйып табанына қоямыз. Ұсақ-ұсақ дәрілерін беріп, ұйыған қол-аяғын уқалаймыз. Екі қызының көздері мөлтілдеп, екі ұлының танауы пысылдап, жатаған диванды айналады. Озан Икарус автобусы орта жолға келгенде бұзылып қалды. Ақсай ауылынан көп ұзамағанбыз. Бір бүйірін ашып тастап, ақаулы түсін шұқылаған жүргізушінің жанына үйірілген көпшілікпен інім екеуміз бірге тұрмыз. Шешем қырауға атқан терезенің пердесін сырған күйі айналаға көз тастауда. Кенет алдымдағы інім қатты қысымнан болған желдің дыбысынан қорқып, артқа атырыла жөнелді. Ұстап үлгермеді. Сол сәтте ысқырақ ұшқырған дыбысқа қарама-қарсы бағытта келе жатқан зел көлігінің сигналы қосылып, айналаны азан-қазан қылды. Орнымнан қозғала алмай қалдым. Жар дегенде жалғыз інімді жүк көлігінің арбиған дөңгелегі сүйкей өтті. Зор дауыстан кері атырылған ол менің сары тонымның етегіне бірақ жармасты. Қысқа ғана сәтте жыпырлап кеткен ойлардың арасынан шешемнің қуыраңқы жүзі бұлдырай берді. Қолынан жетелей автобусқа кіргенімде жүзі бозарып, аппай қудай болған анамыз «Ух» деп күрсінгенін жасыра алмады. Айналасындағы жолаушылардан қысылған болу керек, аузынан сөз шықпайды. Әйтпесе сол жолы нағашымыздың үйінде бірер күн жаттық. Жиен деп айналып толған ғанымен, қызы дегенде шешесі Ақжан апамыздың ықыласы ерекше екендігі анық байқалып қалады. Қайта-қайта маңдайынан сипап, жасаураған көзін сүрте береді. Айтатыны: «Қолдығым, қолдығым». Кештете жеткен күннің ертеңінде Шырғанақ өзенінің атырабындағы жатаған қораның алдында байлаулы тұрған құла жирен көзіме бірден түсті.
Екі арада жатқан шанжалы қашадан аттап, қалай жетіп барғанымды байқамап. Түгі алтындай жылтырап тұратын жиренімнің шоқтығына, жауырдан ақ түктің түскені бірден көзге ілінеді. Сарғайған сірке түскен томпиған төсін қасығанымда емірене оқыранды. Аз жылдың ішінде жанарының айналасына әжім түскенді көрініп, маңдайымды жұлдыз төбеліне тақай бердім. Бір сәтке мұңдасқандай, сырласқанды едік. Тұрған сәтінде 7-8 қар басқан жүреннің бойы өспегенімен ширағандай, шыныққандай көрінді. Амал не? Екі-үш күн сырттай бақылап жүрген жүренімді кетерде байқай алмадым. Шырғанақ қой совхозының директоры мініп жүргенін, қосылған ат жарыстан бәйге алмай келмейтінін, ауылдық кеңесте бухгалтер болып жұмыс істейтінін Жұмабек нағашым жырдай қылып әңгімелеп берген. Қыстың қыраулы күндерінің бірінде ауылымызға қайттық. Бұл біздің соңғы кездесуіміз еді. Содан бастап түсімде ғана көретін болдым. Бірде суық тиіп қатты ауырдым. Таудан есек шанамен отын әкеліп, күні бойы қара тер болғанмын. Кешкісін сұлық түстім. Шешем қойдың майымен сылап, қалын тонға орап тастады. Ассу ішуге шамам келмей құласам керек, түннің бір уағында тәтті түс көріп ояндым. Айнала аппақ қар екен деймін. Қырат қыратты, қолат қолатты, нұрлы шапағымен түрткіреп оятқан таңмен таласа әлде қайда тартып барам. Астымда қамыс құлағынан бұл бұрқыраған құла жирен. Шолақ жалы күннің сәулесімен шағылысып, алтындай жарқырайды. Алдығы үздіккен көңілім тоқтаусыз тарта беретіндей, тоқтай алмайтынымды ұққандаймын. Көзге түртсе көргісіз қараңғыда көрген түсімнің әсерінен айыға алмай жатырмын. Жақсылыққа жору керектігін айтатын атамның ақылын сергек ойлап, жақсылыққа жүрдім. Мінген ат, көздеген мақсат, алысқан тыққан көңіл, тоқтаусыз өмір, жеткізбейтін соқпақ, тұрлаусыз тіршілік. Таңның алтын арайлы шапағы оңғарылған жол. Бүгінде шешемнің бақилық болғанына бір мүшерге толды. Көгірген алқапты, жайқалған шалғында, сылдырған өзен ағысын, тынымсыз тіршілікті байқатпайтын жұмыстың жетегімен көп нәрсеге көңіл аудармайтын болдық. Күндер тынымсыз зулап жатыр. Аптаның шолақтығы кезек күттірмейді. Туған ай туралған еттей, жылдар айға татиды. Қарбаласты күндерде шаршау көп. Сондай шаршаулы түндерде жанға жалау болатыны түс. Түркінің боғына баласақ та, кей күндері жақсылығы басым болатынын байқап жүрмін. Сондайда ердің алдыңғы қасынан бұлдыраған жирен аттың шолақ шалын көреді.